Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойы қасиетті Ұлытау баурайында тойланды. Алдымен кет бұқа бабаға ескерткіш орнататын орынға капсула қою рәсімі жасалды. Бұған қоса еліміздің түкпір-түкпірінен келген тарихшылар мен зиялы қауым өкілдері Жезқазған археологиялық мұражайында болып, қорда сақталған құнды жәдігерлермен танысты. Сондай-ақ шара аясында Бұланты шайқасының диорамасы ашылды. Ұлық би кет бұқа қилы замандарды бастан кешіп, қыспақты жолдардан өткен халқымыздың тарихындағы ұлы тұлғалардың бірі. 12-13 ғасырларда Жошы хан тұсында ел тағдырын шешуде ерен еңбек сіңірген жырау. Мұнда еңселі ескерткіш орнатылатын жерге капсула салынды. Бұл келер ұрпақ үшін өнеге көзі болмақ. Жошы ұлысынан тараған хандар көшінің өмірімен тығыз байланысты қарт Ұлытау, Алтын Орданың тікелей мұрагері кім екендігінің айғағы, дейді зиялы қауым өкілдері. Орыс тарихшылар қазір екіге бөлініп жатыр. Соның бір парасы Пашекаев бастатқан Алтын Орданың соңғы тәуелсіз хандығы және бірден бір мұрагері Қазақ хандығы деп тұжырым жасады. Біз осы 550 жылдықтың өткізу шарасында Алтын Орданың заңды мұрагері Қазақ хандығы деген тұжырым толық бекітіп алсақ, бізбен дүние жүзіндегі кез келген адам санасады. Зиялы қауым өкілдері мен тарихшылар Жезқазған тарихи археологиялық мұражайына да ат басын тіреді. Мұнда Қазақ хандығының экспозициясын тамашалап, жоңғарлармен болған Бұланты шайқасы диорамасының ашылу рәсіміне қатысты. 1727 жылы болған осы шешуші ұрыста Қазақтың 30 мың әскері жоңғарлардың сан жағынан қалың қолын жеңіп, шегінуге мәжбүр етті. Жалпы Ұлытауда Қазақ хандығына қатысты көптеген тарихи орындар бар. Ел билеушілерін ақ кезге көтерген хан ордасы, металл қорытып, қару-жарақ соғылған ұстахана орындары әлі күнге сақталған. Бұл өңірде жағдай жасалса, этнотуризмді дамытуға мүмкіндік мол, дейді тарихшылар. Евростандарт дейді, әлемдік стандарт деп атап, мысалы үшін, демек ескерткішің өз дайын болу керек. Оны ЮНЕСКО-ның талабы бар, мысалы үшін. Ол маңай қоршалған, оған ана тілде, мына тілде, екі тілде, үш тілде жазулар болу керек дегендей, ол ақпарат беру керек ескерткіштің өзі. Оны аппаратын, ақпарат бере алатын жаңағы дұрыс жүргізушілер болу керек, гид деп атаймыз. Енді екінші талабы, соның төңірегінде инфраструктура болады әрине. Қазақ хандығының 550 жылдығына орай өткізілген мерекелік шара қарт Ұлытаудың баурайындағы киіз үйлері қаздай тізілген этноауылда қорытындыланды. Ұлт зиялылары сахна төріне шығып, қасиетті таумен Қазақтың байланысы туралы жұртқа жетелі сөз айтты. Рухани тағылым мол мереке соңы ұлттық спорт ойындарының жарысына және эстрада жұлдыздары бастаған өнерпаздардың үлкен концертіне ұласты. Руслан Нұрлыұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.